Елордада қазақ тілді журналистер арасында өткізілген дәстүрлі алтын қалам байқауының жеңімпаздары марапатталды. Байқаудың мақсаты өндіріс орындарында жұмыс істейтін қарапайым еңбек адамдарын бүгінгі заманның қаһарманына айналдырып, үлгі ретінде насихаттау болатын. Сайысқа республикалық және өңірлік басылымдардан, телеарна, радио және интернет басылымдарынан 130-дан астам материал түскен. Қазылар алқасы үздік мақала, үздік сюжет аталымдары бойынша 6 тілшіні жеңімпаз деп таныды. Олар екеуден бірінші, екінші және үшінші орындарға жайғасты. Жеңімпаздардың қатарында арнамыздың Павлодар облысындағы меншікті тілшісі Қарлығаш Қасетова да бар. Павлодар облысында орналасқан ірі өндіріс ошақтары ол электролизный завод, одан кейін алюминиевый завод, содан кейін барып машиностроительный, машина жасау зауыты, сол зауыттардан жасалған материал болатын. Ондағы жаңа өндірістік инновациялық технологиялар, онымен жұмыс істейтін адамдар, және де оларға жасалып жатқан әлеуметтік жағдайлар. Сол тұрғысында жасалған материал. Еңбек адамдарының образын кеңінен ашу, яғни көбінесе назардан тыс қалып жатқан еңбек адамдарын өндірістегі қиын өмірін ашық суреттеп көрсете алған, яғни видео материал болса, бейне материалдармен жақсылап көрсету жан жақты, егер газет материалдары болса, образды барынша ашу және оны насихаттауға мүмкіндік беру.